Бүгін Жамбыл ауданына медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне орай салтанатты жиын өтті. Мерекелік кешке аудан әкімі Ерлан Қыдыралыұлы және дәрігерлер қатысты. Жамбыл ауданында 909 сала маманы бар. Олардың 95-і дәрігер, 468-і орта буынды медицина қызметкері. Аудан әкімі барлық ақхалатты абзал жандардан ембегі ерен екенін атап өтіп, аймақтағы саланың даму барысына тоқталып өтті. Гиппократ антын ғұмырлық ұстаным ретінде қабылдап, адам өмірінің шақсы бола білген сіздерге абзал жандардың ерен еңбегін біз әрқашан жоғары бағалаймыз. Және қалтқысыз қызметтеріңіздің қандай да бір болмаса марапатқа лайық. Құрметті медицина қызметкерлері, сіздерге денсаулық, бақыт пен байлық отбасына береке тілеймін. Адам жанына дауа, тәніне дәру беріп, сырқатты жылы сөзімен жұбатқан еселі еңбектеріңізбен табысты етеріңіздер. Абырой, бедел мен ыстық ілтипатқа бөлеңіздер. Халықтың алғысын, сауабын алыңыздар. Мереке құтты болсын. Бүгін денсаулық сақтау саласында жемісті еңбегі үшін бірқатар мамандар денсаулық сақтау министрінің, облыс әкімінің, аудан әкімінің және кәсіподақ атынан арнайы құрмет грамоталарымен, алғыс хаттармен марапатталды. Былтырдан бері қарай бізде қазір ауданымызда амбулаторлы реабилитация, яғни сол жұмыс бастады. Қазіргі таңда қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілуде. Сол мақсатта пациенттерімізге жаңағы күндізгі, яғни амбулаторлы реабилитация алып, ем ешқайда бармастан осы ауыл төңірегінде емдерін алып жүргізілуде. Елімізде медицина саласы қарқынды дамуда. Оң өзгерістер Жамбыл ауданында да бар. Өткен жылы басталған Шайқорық ауылындағы медициналық пункт ел игілігіне берілді. Ал биыл Тоғызтарау, Қостөбе ауылдарында медициналық пункттердің, Қаратау ауылында фельдшерлік акушерлік пунктінің құрылысы басталмақ. Тахмина Талипжан, Азамат Бескенов, Әлімжан Ақпаев, 77 News.